Сәлеметсіздер, 6-шы сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркелі, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан тарихынан 90-дық тапсырмасын талдайтын боламын. Бірінші тапсырмада қазақ хандарының саясатының нәтижесі жайында тұжырымды сәйкестендіріңіз, яғни бірінші тапсырмада бізді сәйкестендіру. Біріншіде бізге хандар 5 ханды берген, оң жақ бетінде саясаттың нәтижесі қандай болды? Яғни Хақназар астында ханның қоластына миллионын астам адам болған, Қасым хан билер бірге күлттөбе деген жерде бас қосып заңдар жинады. Тәуекел халысы Бұхар хандығының жорықтар жасап Түркістанды, Таркентті, Самарқанды жаулап алды. Есім хан Түркістан қаласы Қазақ хандығының құрамына толығымен енген. Тәуке хан Қазақ хандығының батыс шекарасына Еділ мен Жайық аралын жеткізген. Яғни сіздер астына жауаптарын жазатын боласыз. Мысалы, бірінші Хақназар қайсы дұрыс жауабы, яғни әріптермен белгілейтін боласыздар. Екіншіден, берілген картаны қолданып, Хақназар ханның сыртқы саясатын түсіндіріңіздер. Яғни бізде Қазақ хандығы мен Хақназар ханның бейнесін беріп қойған, яғни Моғолстан Ноғай ордасы мен Өзбек ханды мен орыс мемлекетімен сыртқы саясат қалай орнады. Сол туралы бір-бірден мысал келтіріп жазасыздар. Яғни екінші тапсырма бойынша бізде 4 ұпай. Үшінші тапсырма тоқтай. Берілген суреттер мен деректі қолдана отырып, төменде берілген сұрақтарға жауап беріңіздер дейді. Сіздер назарларыңызға сурет беріліп отыр, яғни суретке назар аударып, мән беріп қараңыздар. Бұл жерде Жәңгір ханның тау арасынан бекініс қаздырып, сол жерде 300 сарбасы отырғызып, өзі 300 әскермен таудың ар жағына жауға қарсы шыққан. Жоңғар қонтайшысының бекініске шабуыл жасағанда көп әскерін қырып салған, яғни шебер әскери тактиканы қолданған. Бұл Лепшиннің қырғыз-қазақ немесе қырғыз-қайсақ одалары мен далаларының сипаттамасынан алынған. Ендесіндегі сұрақ оқушылар. Орбұлақ шайқасының уақытымен болған жерін жазасыздар. Екінші сұрақтар, жоңғарлар не себепті қазақ жерін жорығы жасағандығын жазасыз. Үшінші, Жәңгір ханды халық неліктен салқам Жәңгір деп атағандығын жазасыздар. Келесі сұрақ, орбұлақ шайқасында қазақ әскерінің жеңіске жетуінің екі себебін жазатын боласыздар. Алтыншыда, орбұлақ шайқасының тарихи маңыздылығында не болғандығын жазатын боласыздар. Яғни бізде үшінші тапсырма бойынша 6 ұпай. Төртінші тапсырмаға кетейік. Төменде берілген тұжырымдардың ақиқат немесе жалғандығын анықтайсыздар. Яғни тұжырым. Қожалар Шыңғысханның ұрпақтары даулы мәселелерді шешумен айналысты. Бұл бізде ақиқат па, жалған ба, өздеріңіз тауып жазасыздар. Яғни қосу белгісін қою арқылы. Екінші, батырлар ерлігінің арқасында халық арасында кеңінен танылған. Үшінші, жыраулар заң шығару қатысып, сот белгін жүзеге асырды. Төртінші, би қоғамда туындаған даулы мәселелерді шешетін хан кеңесшісі. Бесіншісі, хан мемлекетті басқарушы Шыңғысхан ұрпағы әскердің қолбасшысы. Алтыншы, жырау хан кеңесшісі халықтың рухани көсемі. Яғни төртінші тапсырмада ақиқат немесе жалғандығын табатын боласыздар. Бесінші тапсырмада шежірелер жайында тұжырымдаманы орналастырыңыз. Яғни бізде түрік шежіресі берген, сосын жылнамалар жинағы, үшінші Бабырнама, төртінші Шыңғыснама. Енді сұрақ сіздерге. Кітап араб әрпімен қазақ тілінде жазылған тарихи дерек көзі ғана емес, 16-шы ғасырда қазақ тілі зерткіші болып табылады. Тарихи еңбекті 16-шы ғасырда Өтеміс Қажы жазған кітапты Жошы әулетінің тарихи баяндалады. Сосында басты кейіпкер өз атына адамдардың не істегені, өмірде нені көріп, нені бастаған кешкен туралы әңгімелейді. Дысында Шыңғысхан әулетінің тарихында арналған, онда қазақ халқының құрамына енген түрік тілді сайпалар туралы құнды деректер бар. Яғни осы берілген төрт мәтінді сіздер осы жылнамалар шежірелерге қойып шығасыңдар. Енді жауабына тоқталайық. Бізде бірінші тапсырманың жауабында бізде біріншісінде Е жауабы, екіншісінде А, үшіншісі, төртінші Д, бесіншісінде В. Яғни Хақназар хан кезінде Моғолстанмен қарым-қатынас шиеленісе түседі. 1570 жылы Жетісудың батыс бөлігі Шу Талас өңірі Қазақ хандығының билігіне қайтарылып алынды. Қазақ ханының батыс шекарасын Еділ мен Жайық аралығын жеткізді. Хақназар хан қазақтар мен ноғайлар ханы деп атады. 1570 жылы Бұхара хан 2-ші Абдолламен әскери саяси одақ құрды.
Бұл ода екі жаққа да тиімді болды. Ол бойынша Хақназар мен Абдалла бір-біріне қолдау көрсету туралы шарт жасасқан. Хақназар хан ел билеген кезінде орыс үкіметімен саяси және де сауда қатынастарын орнатқан. 1573 жылы орыс елшілігі Тирятих Чепуков қазақ хандығына жіберіледі. Бұл бізді бірінші тапсырма бойынша. Ара екінші тапсырмаға тоқталайық. 1643 жылы Орбұлақ шайқасы, яғни Балқашқа жақын жерде орналасқан. Манчжурлардың қысымына жер. Айбатты Қайсар қаймықпайтын жеке қасиеттері үшін салқам айбатты батыр деген мағына берді. Шайқастың өтетін жерін дұрыс таңдауы, жаңа технологияны білтелі мылтықтың қолдануы, қазақ әскерінің ор қазуы, Жәңгір ханның стратегиялық шешімдері, бірінші шайқастың болған жерінің жоңғар әскерінің өту үшін тау рудалардың арасында орналасқан алқаптың ерекшелігі болып табылады. Екіншісінде жаңа технологияны білтелі мылтықты қолдануы, үшінші қазақ әскерінің ор қазуы, бұл көшпелі әлемде бұрын-соңды қолданбаған әскери тактика еді. Орбұлақ шайқасына жеңіске жетуі Жәңгірдің шешуші сәтте дұрыс стратегиялық шешім қабылдануы болды. Жауынгерлерді жігерлендіре білуі әсер етті. Сонымен қоса қазақ жауынгерінің батылдығы мен жариялығы өз жерінің бостандығы мен тәуелсіздігінің қорғай алатындығын көрсетті. Орбұлақта жеңіс қазақ даласына жоңғарлардың қайта басып кіруіне жүректерін дауалатындай әсер қалдырды. Бұл бізде екінші тапсырма бойынша. Жалпы оқушылар, сіздердің де жаңағы басқа да дұрыс жауаптарыңыз қабылданады. Сіздер осы берілген жауапқа тоқталып қалмаңыздар. Өздеріңіздің білетіндеріңізді жаза берсеңіздер болады. Үшінші тапсырмада бізде біріншісінде жалған, екіншісінде ақиқат, үшінші жалған, төртінші ақиқат, бесінші ақиқат, алтыншы ақиқат. Төртінші тапсырма және шежірелі туралы бізге берген. Бізде бірінші түрік шежіресіне бұлтынды, жылнамалар жинағына А, Бабырнамаға С, Шыңғыснамаға В нұсқаларын белгілеңіздер. Жалпы бізде 25 ұпай. Егер де сіздерге пайдалы болса, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай баға алғандарыңызды комментарий бөліміне жазып қалдырып кетіңіздер. Осымен бізде 490-дағы 90-дық тапсырмамыз аяқталды. Сау болыңыздар.